Баршаңызға ассалаумағалейкум. Бүгін бенто торттың өзім заказ қабылдап жүрген рецептімен бөлісемін. Сондықтан соңына дейін қарап, міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналда түрлі рецептілермен бөлісемін. Жоғалтып алмас үшін жазылып қойыңыздар. Алдымен бисквитті жасамас бұрын міндетті түрде ыдысымызды тазартып құрғату керек. Немесе сіздің бисквитіңіз пышный болып көтерілмей қалады. Және жұмыртқаның сарысы түсіп кетпеуін қадағалаңыз. Осылай видеодағыдай жұмыртқаның ағы мен сарысын бөліп аламыз. Шекерімізді өлшеп, ас қасықпен, бұл жерде 2 бентоға арналған, азайтып та жасасаңыз болады. Барлық рецептісін описанияда жазып кетемін. Миксердің көмегімен ақуызды осылай көпіртеміз. Ақуыз көпіріп бастағанда шекерімізді бөліп саламыз. Миксердің жылдамдығын әр минут сайын көтеріп отырамыз. Шамамен 5 минутта формасын ұстайтын ақуыз пайда болады. Сары уызға сұйық майымызды құйып араластырып аламыз және ақуызға құямыз. Лопатканың көмегімен астынан үстіге қарай араластырамыз. Және еліктен өткізілген ұн мен қобызғышымызды қосып, тағы да астынан үстіге қарай бір келкі масса болғанша араластырамыз. Формамызды дайындаймыз. Бізде осы форма 13 диаметрлік. Осылай пергаментті орналастырып, артығын қырқып тастаймыз. Және сыртынан фольга ораймыз. Бұл бізге екінші форма ретінде. Екі тесті осылаймен тестан екі бөліп қойып, бірден екеуін пісіріп аламыз. 180 градуста 25-30 минутта пісіріп аламыз. Піспегенін осындай таяқшамен тексереміз. Таяқша құрғақ. Демек, біздің бисквитіміз пісті. Оны суытып, формадан шығарып, осындай пышақпен кесеміз. Бұндай кәдімгі пышақпен де кесе болады. Шамамен 3-4 сантиметрден кесеміз. Мен біреуін екіге бөлдім. Осылайынан шетінен бірінші кесіп шығамыз және ортасынан кесеміз. Екіншісін 3 бөлікке бөлдім.
Осылай белгілеп аламыз бірінші. Және кеш ұшағымыз өте күшті, қараңыздар, пышный болған. Артығын кесіп тастаймыз. Және тортымызды жинап бастаймыз. Кремімізді жағып, үстіне борт орнатамыз. Ортасын бананымызды, карамелімізді салып, бисквитпен жабамыз. Сыртын қаптаймыз. Осылай кішкене кремімізді розовый түске бояп, осылай жағып шығамыз. Және үстіне қалаған жазуымызды жазамыз. Мен бұл жерде ақ түспен осылай жазып шықтым. Және бұны боясаңыздар да болады, боямай осылай қалдырсаңыздар да болады. Өте әдемі көрінеді бұл дизайн. Қорапшаға саларда бірінші қорапты жинап қоймаңыздар. Тортымызды салып аламыз. Сосын қорапты құрастырамыз. Келесі тортымыз жүрек пішінді болады. Бұны да тура дәл солай жинап шығамыз. Сыртын жұқақып ақпен, содан кейін қызыл түспенен қаптаймыз. Бетіне жазу жазып сәндейміз. Қалауларыңызша сәндесеңіздер болады. Сіздер де істеп, жасап көріңіздер және сатыңыздар. Бір алған адам қайтадан заказ беріп алатын болады. Баршаңызға сәттілік.